Аулаларды абаттандыру барысында балалар және спорт алаңдары орнатылып, кейбір жерлерге асфальт төселуде. Бүгінде аулаларды абаттандыру үшін бюджеттен 491 миллион 705 мың теңге бөлінген. Ал балалар мен спорт алаңдарын салу мақсатында 610 миллион 879 мың теңге қарастырылған. Белгілі болғандай, қала бойынша аулаларды абаттандыру жұмыстарын жүргізумен 8 мердігер компания айналысуда. В рамках программы «Мой двор» отделом ЖКХ был... Менің аулам бағдарлама саясында тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлім аулаларды абаттандыру бойынша іс-шаралар жоспарын әзірледі. Қазіргі уақытта 14 аула мен 35 алаң іске асырылуда. Бұл 54 үй және 3754 пәтерді құрайды. Қазірде шаһарымызда 40-қа жуық көпқабатты тұрғын үйлердің аулалары жаңартылған. Жаңа орындықтар мен заман талабына сай ойын алаңдарына көпшілік риза. Год назад наш двор преобразился. Бір жыл бұрын біздің ауламыз жаңартылды, жаңа ойын алаңы салынды, балалар өте қуанышты. Барлық жұмыстар әкімшіліктің есебінен жасалды. Енді балалар ойнайтын орын бар, ересек балаларға арналған футбол алаңы да бар. Бұл балалардың ойын алаңы өте жақсы жасалған, балаларға удобно ойнағанға өте әдемі. Десе де қаланың қақ ортасында ешбір талапқа сай келмейтін аулалардың барын көрдік. Айналасы толған қоқыс, сынған әткеншектер мен тозығы жеткен алаң. Әрине бұл көрініс көңіл көншітпейді. Қараусыз жатқан аулада түнімен әлдекімдер сейіл құрып, тұрғындарға тыныштық бермейтін көрінеді. Мұндағы тұрғындардың да пікірлерін білдік. 408-ші кварталда тұрамыз. Сол кварталда осындай оборудование, балаларға арналған ойнайтын орындар, площадкалар, не болмаса, осындай бұрчатка, ештеңе салынбаған, ол жерде ондай жағдай жоқ балаларға. Балаларға кішігірім ғана, кішкентай ғана песочница бар, сол жерге ғана шығарамыз. Сонымен площадка мусор болып тұр. Ал мына площадка өте не керек. Енді ана жақта жасап жатыр ғой. Сонда жасау керек, әйтпесе болмайды. Енді мынаның барын жинауға өте ешкім жауап бермейді. Келген үйлерге жалынып, мыналар уборка жасатқан болды. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің бас маманы бірнеше күн бұрын ғана қызметіне кіріскен екен. Дегенмен біздің сауалымызға ашық жауап беруге тырысты. Аталған аулалар тізімге енбей қалған көрінеді. Сәйкесінше оларды жаңарту жұмыстары келер жылға жоспарланған. К концу уже года. Жыл соңына қарай, яғни қазан және қарашайларында нысандар қолданысқа беріледі. Ал осы жылы тізімге енбеген, олар міндетті түрде 2023 жылы тізімге енгізіледі. Әкімдіктің бекітілген жоспары бойынша қажетті жұмыстар атқарылатын болады. Биылғы жылға жоспарланған жұмыстар әлі толық аяқталмаған. 14 ауладағы жаңарту жұмыстары кезең-кезеңмен аяқталып, қолданысқа беріледі. Биыл жаңартылмаған аулалар келесі жылы тізімге енгізілмек. Рүстем Қайратұлы, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы.